Осы орайда сарапшы пікіріне кезек берсек, студияға Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі Денсаулық сақтауды дамыту республикалық орталығының бас директоры Айнұр Айыпханованы шақырды. Айнұр ханым, қош келдіңіз. Қазақстандағы медициналық туризмнің дамуына қандай баға беруге болады? Соңғы жылдардағы көрсеткіш қандай? Салада өсім бар ма? Жалпы бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бір санды түзеп өтейін, біздің елімізде жаңағы медициналық туризмді дамытуға үкіметтен ақша бөлінбейді. Яғни жаңағы сіз айтқан 1 миллиард теңге ол Қазақстан бөліп жатқан жоқ ол ақшаны. Оны керісінше шетелдік азаматтар біздің елге келіп қалдырып жатыр. Яғни біздің экономикамызға сырттан келген ақшаның көлемі ол. Ол өте қуанышты жайт, себебі біздің экономиканың одан ары дамуына үлкен бір белесін беретін осы неғұрлым туризмді жақсы дамытсақ, біздің елге шетелден азаматтар келіп өзінің ақшасын осы ұстаса, ол бізге келіп жатқан кіріс. Бүгінгі күнге шейін әлі үкіметтен осы медициналық туризмді дамытуға қаржы бөлінген жоқ. Оны біз өз күшімізбен, яғни денсаулық сақтау министрлігінде туризмді дамыту, медициналық туризмді дамыту бойынша жол картасы құрылды. Сол жол картасы аясында біз озық бетке ұстар медициналық ұйымдарымызбен бірлесе отырып, шетелдік азаматтарды қалайша біз осы елімізге тартуға, елімізде емделуге шақыра аламыз, ол мүмкіндіктерді арттыруға нақты қадамдар жасадық. Мысалы, осы өткен 3 жыл бойы біз шекара аралық қалалармен, мысалы, солтүстікте Ресей Федерациясымен Петропавл қаласында форум өткіздік. Оңтүстіктегі көршілер ел Өзбекстан мен Қырғызстанмен бірлесе информациялық тур жасадық. Яғни шетелдік азаматтарға бізге қандай медициналық көмек алуға мүмкіндіктер бар. Және ол қызметтердің сапасы жайлы ақпаратты бердік. Сол сияқты басқа да нақты қадамдар бар осы жол картасы аясында. Ал даму серпіні өте жоғары, жыл сайын 25-35% осы соңғы 3 жылда артып келеді. Шетелден келген азаматтардың саны да, олардың біздің экономикамызға жұмсаған ақша көлемі де. Мысалға айтсақ, 2018 жылы елімізде 2430 шетел азаматы медициналық қызметті жоспарлы түрде алды. Жоспарлы дегеніміз ол жедел жәрдем емес, осында жүріп, жұмыс істеп жүріп көмек алған, ал арнайы келген адамдардың саны. Сол 2430 адам экономикамызға 352 миллион теңге жұмсады. Ал курорттық санаториялық ұйымдарға келіп емшара алған шетел азаматтарының саны одан да көп. Ол 23,5 мың адам, және де олар 868 миллион теңге елімізге әкелді. Осы қарқынды дамытуды арғара жалғастырсақ, сырттан келіп экономикамызға кірген ақша, одан сайын медициналық ұйымдарымызды жабдықтауға, медициналық қызметкерлерінің жалақысын арттыруға өзінің жақсы үлесін қосады деп сенеміз. Сондықтан да осы саланы дамыту керек деп сенеміз. Елімізде озық үлгідегі медициналық мекемелер бар. Олар соңғы заманауи құралдармен де жабдықталған, білікті мамандар да бар. Саланың одан әрі дамуына не кедергі деп ойлайсыз? Бізде әрине әлі бұл жаңа бағыт болған соң мемлекеттік түрде осыны толық қанды әлі мысалы түсіне қоймаймыз да. Мысалы медициналық ұйымдарымыз тек қана өзіміздің отандастарымызды емдеуге бейімделген, ал шетелден азаматтарды қарсы алып олардың жүріс тұрысын дұрыстап ұйымдастыру үшін біз әдістемелік жұмысты енді бастап жатырмыз. Мысалға кедергі ол кейбір медициналық ұйымдарда мысалы операция жасайтын ота бөлмесі саны шектеулі. Онда жұмыс істейтін дәрігердің саны шектеулі. Егер қосымша сырттан медициналық туристер ағылып келсе, соларға ресурстарды дұрыстап дайындап, жоспарлап, мысалы дәрігер санын, олардың жұмыс істеу кестесін дайындап, және ауруханаларда госпитальді сервис дейміз, мейірімділік, сыпайылық стандарттарын енгізіп, сол барынша шетелдік азаматтардың қанағаттандыруына сай жұмыс тәртібін енгізуіміз керек. Ол тек қана шетел азаматы емес, ең бастысы өз азаматтарымыздың осы емдік сапаға деген ризашылығын арттыруымыз керек. Ем алуға келетін шетелдіктер медицинаның қай саласына жиі жүгінеді және қай елден көп келеді? Ең көбі статистика бойынша жаңағы санаторлық курорттық ұйымдар, яғни ол өзі табиғаты мол, жақсы шипа жай орындары. Одан кейін енді ауруханаларды алсақ, ол аса жоғары технологиялық операциялар, яғни адамның бас, мина, немесе нейрохирургиялық, кардиохирургиялық жүрекке жасайтын қантамыр операциялары. Одан кейін амбулаторлық саланы қарасақ, ол
тіс емдеу, мысалы, стоматология, ортопедиялық стоматология салалары, және де репродуктологтар саласынан, яғни бала табалмайтын, бала көтерілмай жүрген жұптар үшін, мысалы, бізде экстракорпоралды рухтандыру саласы өте жақсы дамыған. Ол, мысалы, тіпті жеке меншік ұйымдарда да өте жоғары сапа деңгейінде көрсетіледі осы ұйымдар. Ал қай елден келдет десек, ең көбі Ресей Федерациясынан, және де көршілес Қырғызстан, Өзбекстан сияқты елдерден келеді. Алайда бізге бір қуанышты жайт, ол арнайы тіпті Еуропа дамыған елдерінен, мысалы Германиядан, және де Ақштан арнайы ұшып келген де азаматтар бар. Олар неге сонша алыстан ұшақпен ұшып келеді деп зерттесек, біздің кейбір сол ем қызметтерінің сапасы Ақш пен Еуропаның дамыған елдерінің сапасынан кем емес, алайда бағасы 20-30-50 есе арзан. Сондықтан осы сапасы жоғары, алайда құны шетелдегі емге қарағанда төменірек болғандықтан, тіпті алыс шетел елдерінен де келетін азаматтардың саны бар. Және де ол жылдан жылға азаздап артып барады. Оны қарқынды дамыту үшін арнайы мемлекет жағынан бір ұйымдастырылық жұмысты біз бастадық осы соңғы жылдары. Айнұр Хаваран ханым, тұшымды жауабыңызға рахмет. Құрметті көрермендер, тікелей байланыста болған Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі Денсаулық сақтауды дамыту республикалық орталығының бас директоры Айнұр Айыпханова болатын. Хабарымызды ары қарай жалғастырсақ.